Кезекті орталық коммуникациялар брифингіне кезек береміз. Көп рахмет, Қасымхан. Құрметті әріптестер, орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан тікелей көрсетілімді ары қарай жалғастырамыз. Сонымен алдағы бір сағатта ЕГОВ тұғырнамасына 17 жыл және цифрлық нотариат жобасының іске қосылуы жайлы баспасөз мәслихатын бастаймыз. Алаңыздың құрметті спикерлерімен таныстырып өтейін. Қазақстан Республикасының әділет вице-министрі Бекболат Серікұлы Молдабеков, Қазақстан Республикасының цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі вице-министрі Тұрысов Әсет Нұрланұлы, Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Ербол Дүйсебайұлы Оспанов және ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Ростислав Анатольевич Коняшкин. Құрметті спикерлер, алаңымызға қош келдіңіздер. Бекболат Серікұлы, цифрлық нотариат жайлы айтып өтсеңіз. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін осы цифрлық нотариат жобасы туралы айтқымыз келіп отыр. Бұл жоба кеше министрлікпен көрсетілген болатын. Енді әр азамат смартфон арқылы ешқайда шықпай-ақ, үйден болсын, жұмыстан болсын сенім хаттарды ала алады. Бұл деген біз үшін үлкен дәрежелі жоба, үлкен бастама, себебі әлем бойынша алғашқы мемлекеттердің бірі болып табыламыз осындай жобамен. Себебі бұл заманауи жоба, әр азаматтарымыздың уақытын үнемдеуге байланысты, мысалы жұмыстан шығу болсын, әртүрлі өмірлік бір себептермен, мысалы жұмыстан болсын, больницадан болсын бір шығамай, бір әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Сол себептен мысалы онлайн түрде сенімхат алуға болады. Ол деген өте оңай. Мысалы барлығымыз ЕГОВ мобайл арқылы жұмыс жасауға үйрендік. Бүгінгі мысалы 17 жыл деп атырмыз. Азаматтарымыз бәріміз ЕГОВ мобайл қосымшалары бар. Сол ЕГОВ мобайл қосымшасы арқылы ең басты бетінде цифрлық нотариат деген жоба тұрады. Соны басып, биометрия арқылы регистрация жасап, жаңағы кімге сенімхат ұсынатын азаматтың үйін терес, ұялы телефон номеріңізді жазасыз, болды. Одан кейін видео звонок қосылады. Арғы бетте кәдімгі өмірлік кезең сияқты нотариус видео звонок арқылы сізбен сөйлесіп, керек ақпаратты алып, керек сенім хатын толтырып, сізге жаңағыдай черновик ретінде көрсетіп, егер де сіз тексеріп, иә, бәрі дұрыс десеңіз ғана, ол жаңағыдай оған қол қойып, ақшасын төлеп, сондай 2-3 ғана клик арқылы сенім хат ала аласыздар. Бүгінгі күні кеше мысалы сағат 3-те жарияласақ, сол 3-тен кешке дейін 30 шақты сенім хат алған болатын. Бүгінгі статистиканы енді кешке шығаратын боламыз, бірақ осы жарты күннің өзінде 30 сенімхат дегеніміз біз үшін ол, яғни, керек жоба екенін көрсетіп жатыр. Және де жұмыс тұрғыдан қарап отсақ, көп деген мысалы азаматтардың хаттарды келіп түседі. Мысалы біреу шетелде оқып қалады, біреулер мысалы жанұясы ауылда болса, олар мысалы сенім хат үшін сол баратындай бір жағдайлар болып қалатын. Ол көп уақыт алады, көп шығым кететін. Ал енді осындай цифрлық жобалар арқылы біз халықтың жаңағыдай уақытын үнемдеп, тез арада осындай сенім хат беретін боламыз. Ол жоба басталды. Тек қана үлкейеді деп сенеміз. Бүгіннен бастап мысалы сенім хат, егер осы сенім хаттар жақсы көрсететін болса өзін, онда ары қарай басқа да нотариустың. Иә, басқа да нотариустың услугаларын жаңағыдай жасайтын боламыз. Қазір осы тек қана сенім хаттан бастадық, ары қарай көбейе беретін болады. Көп рахмет. Келесі сөз Әсет Нұрланұлы, өзіңізге, мархабат.
Үлкен рахмет, құрметті азаматтар. Бүгін ЕГОВ порталының құрылығына 17 жыл. Осыдан 17 жыл бұрын біз цифрландыру жолына бет бұрып, электронды үкіметті құру жолында ауқымды жұмыстар атқардық. Осы уақыт ішінде орасан зор жетістіктерге қол жеткізілді деп айтуға толық негізі бар. Сол кезде мемлекеттік қызметті санаулы минуттарда тіпті үйден шықпай-ақ алуға болатынын елестету қиын болатын. Ал бүгін осы мақсаттарға іс жүзінде қол жеткізіп отырмыз. Сегодня хотел бы также отметить о том, что отметил Бекболат Серикович, запущен вчера цифровой нотариат, который позволит буквально в приложении ЕГОВ Мобайл в случае необходимости онлайн-режиме через видеозвонок получить цифровую доверенность. Это отрадно, что это совпало именно с днем рождения электронного правительства и показывает, как мы, электронное правительство в цифровом формате развивается. Что хотел бы сказать, на сегодня в электронном правительстве 627 видов услуг и сервисов, 92% автоматизированных госуслуг. Вы можете воспользоваться ЕГОВ Мобайлом, воспользоваться цифровыми документами, где все необходимые документы, как удостоверение личности, как свидетельство о рождении, порядка 20 видов документов. Мы рады, что сегодня пополнится это и цифровая доверенность. В любом в банках, либо в аэропорту, либо в ЖД вокзалах эти документы имеют юридическую силу. Также все эти работы нацелены на то, чтобы новшество, чтобы человек, не выходя из дома, получал все необходимые услуги и сервисы в удобном для него формате в 2-3 клика. Это все отражено не только у нас в виде статистики. На международном уровне составляется рейтинг ООН, и в прошлом году портал электронного правительства Республики Казахстан занял 28 место в общем рейтинге ООН, а если говорить по онлайн-сервисам, 8 место в мире. Это высокий результат, это труд многих поколений айтишников, госорганов, АО «Национальные информационные технологии», команды правительства для граждан, ЦОНов. Ну и я так думаю, что в дальнейшем планируется войти в двадцатку. В принципе, это очень амбициозный, серьезный настрой для того, чтобы улучшить все условия для граждан, чтобы они могли в 100% виде получать госуслуги как в проактивном формате, так и предиктивно, и так в нужное им время, в нужном месте. Здесь хотел бы отметить, что мы все работаем над этим, над тем, чтобы улучшить все эти сервисы. И отрадно, что, еще раз повторю, цифровой нотариат, такой проект, который совместно с Министерством юстиции был запущен буквально вчера, мне кажется, это новая веха. Таких проектов будет все больше. И надеюсь, в каждых отраслях мы найдем это отражение цифровизации. Спасибо. Ербол Дюсюбайлы, кезек өзіңізде, мархабат. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті брифингке қатысушылар. Біздің көп азаматтарымыз мемлекетті қызметтерді алу мүмкіндіктерін электрондық үкіметсіз елестете алмайды. Оны бәріміз көз жеткізіп отырмыз бүгінгі таңда. Өйткені жылдан жылға мемлекеттік қызметтердің электронды форматқа ауысу көбейіп жатыр. Жаңа әріптесім айтып кетті, бүгін таңда көп мемлекеттік органдардың қызметтері электронды форматқа ауысып отыр. Бұл дегеніміз біздің қызмет алушылардың қызмет алуға жұмсалатын уақытын, қаражатын, басқа да іс-шараларын үнемдеуге мүмкіндік береді. Бұл нәтиже жалпы мемлекеттік органдардың, квазимемлекеттік ұжымдардың және жеке сектордың мекемелердің электронды үкіметтің дамуына тікелей атсалысының нәтижесі, осы соңғы 17 жылда жасалған. Солардың қатарында біздің Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі де бар. Біздің министрлік электронды үкімет жобасының бастапқы кезеңінен бастап іске кіріскен. Мемлекеттік қызметтердің электронды форматқа көрсету бойынша жұмыстарды іске асырып, бүгін халыққа Еңбек және әлеуметтік саласының мемлекеттік қызметтерінің
бірнеше түрлерін цифрлы форматта көрсетіп жатыр. Сол бүгінгі атқарылып жатқан жұмыстардың негіздеріне қысқаша тоқтап кетуге рұқсат беріңіздер. Бүгінгі таңда еңбек және әлеуметтік саланың адам туғаннан бастап өмірден озғанға дейін 45 мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Соның 43-і немесе 95%-ы тек қана электронды форматта алуға мүмкіндік бар. Жалпы 22-ші жылын есептейтін болсақ, 22-ші жылдың қорытындысы бойынша министрлік тарапынан 13,8 миллион қызмет көрсетілсе, соның 11,2 миллионы электронды түрде, 81% электронды форматта көрсетілген. Ол жұмыс ары қарай жалғасын тауып жатыр. Биылда қазіргі кезде халыққа қызмет көрсетудің жаңа тренді бар. Бұл проактивті қызметтер, проактивті форматта қызмет көрсету. Сондықтан бізде осы тарапта қорғалмастан қызметтерді проактивті көрсету ережесіне ауыстырып, принципіне ауыстырып, әлеуметтік еңбек саласында ең негізгі бағыттары бойынша бекітіп қызметтерді көрсетіп жатырмыз. Бүгінгі таңда 45 мемлекеттік қызметтің 23 түрі проактивті форматқа ауысқан және былтырғы жылдығы есептесе алатын болсақ, 1,1 миллион азамат өздеріне керекті жәрдемақыларды проактивті түрде ала алды. Ол дегеніміз сол қызмет алушылар ешқандай мемлекеттік органдарға, болмаса халыққа қызмет көрсету орталығына, басқа да әкімдіктерге жүгінбестен үйлерінде отырып, SMS-ке хабарламаға жауап бере отырып, өздерінің қызметтерін алуға мүмкіндік болды. Және осы бағыт бойынша да жұмыс ары қарай жалғасатын болады. 23-ші жылы тағы да біз өзіміз жоспарлап отырмыз. Бірнеше қызметтерді проактивті форматқа ауыстыру және олардың көлемін көбейту жайында. Оған бізге тиісті мемлекеттік органдар және де ең бастысы цифрлық даму министрлігінің қолдауымен барлық жұмыстар іске асырады деп сенімдеміз. Солардың рұқсат болса тағы бір мысалларын тоқтап кетейін. Ақыр кезде естіп жатсыздар, отбасының цифрлық картасы деген. Бұл негізінде үлкен жоба, бірегей жоба Қазақстанда жасалып жатқан. Бұл да біз электронды үкіметтің бір құрама компоненттері болып саналады. Бұл жоба жалпы халықтың мемлекеттік қызмет алу форматын өтініштен проактивті форматқа ауыстыру, ол дегеніміз әрбір азаматтың мәртебесіне қарай мемлекеттен кепілдеген жәрдемақы қызметтері болатын болса, соларды азаматтарға ұсыну, сол принципке көшу. Жоба аясында мемлекеттік қызметтерді көп тек қана проактивті форматқа ауыстыру емес, сонымен қатар ол қызметтерді көрсету процестерін автоматты түрге ауыстыру, адами факторларды жою. Біріншіден, екіншіден қызмет көрсету уақытын қысқарту, бір күнге дейін қысқарту. Соны аясында шешімді тек қана ақпараттық жүйелер қабылдайтын болады, адами факторсыз. Осы мысал айтатын болсақ, жақын арада осы сәуір айында бір қызметті іске асырдық. Бұл алтын алқа, күміс алқа алқаларымен марапаттаған аналарды, көпбалалы аналарды жаңағы автомат түрде тағайындау. Бұрын осы қызмет алу үшін 7-8 күнге дейін жұмыс күні талап ететін, қызмет көрсету үшін бүгінгі күнде бір күннің ішінде тағайындалады. Және де ешқандай адамдар мемлекеттік қызметтер ол процесске қатыспайды. Ол ақпараттық жүйе арқылы. Осы сәуір айының ішінде 450-ге жуық анаға, көпбалалы аналарға қызмет көрсеттік. Сонымен қатар тағы да бір үлкен жоба. Бұл мүгедектік сырттай тағайындау. Өздеріңіз білесіздер, көп сұрақтар туындап жатыр ақыр кезде сапасына мүгедектік орнату туралы. Соны ескере отырып, пилоттық жоба іске асырылған болатын министрліктің тарапынан тиісті мемлекеттік органдардың қолдауымен 20 өңірде. Жылына егер 250 мыңға жуық азаматтар жаңа мүгедектік орнату үшін әртүрлі мекемелерге жүгінетін болса, сол жоба іске асқалы бері 52 мыңға жуық азамат сырттай куәландырып, тек қана өзінің тұрғылықты жерінде медициналық ұжымға барып, сол жерден комиссиядан өтіп, қалған процестердің бәрі цифрландыру интеграция арқылы іске асатын болады. Азамат үйіне барып, тек қана SMS-ке жауап берсе болды, қалған процестер автомат түрде тағайындалып жатыр. Бұл дегеніміз жалпы енді азаматтар өздерінің денсаулығын жоғалтып алған болса, және де оларды біз әртүрлі мекемелерге жүгіртетін болсақ, ол дұрыс емес. Соны ескере отырып, қазір тек қана тұрғылықты жерінде медициналық ұжымға бара алады. Тағы да бір бағыттың бірі, маңызды бағыттардың бірі, бұл министрліктің халыққа қызмет алу мүмкіндіктеріне
нығайту, көбейту. Осы мақсатта екінші деңгейлі банктармен бірлесіп, олардың мобильдік қосымшаларын мемлекеттік қызметтерді көрсету бойынша сервистерді кезең-кезеңмен іске асырып жатырмыз. Оған жаңа біздің партнерлар, серіктестерге үлкен рахмет. Бұл коллаборация өзінің ең оң нәтижесін беріп жатыр. 2022 тек қана 2022 жылды алатын болсақ, 347 мыңнан асық азаматтар банктік қосымшалар арқылы өздерінің тиісті қызметтерді ала алды. Ол да бір біздің халыққа деген халыққа қызмет көрсету деген процестердің оңтайландыру және жеңілдетуі осынылады. Осы бағытта ары қарай жұмыстар жалғасатын болады. Министрліктен тарапынан және де тиісті мемлекеттік органдармен біргелесіп шешімін табады. Ары қарай құрметті брифингке қатысушылар, жалпы электронды үкімет аясында жасалып жатқан іс-шаралар мемлекеттік қызметкерді азаматтарға қолжетімді көрсетуге мүмкіндіктерін ары қарай ұлғайтатын боламыз. Сондықтан осы бағытта барлығымыз біргелесіп, барлық мемлекеттік органдар біргелесіп, цифрландыру бойынша жұмыстар ары қарай жалғасатын болады. Назарларыңызға рахмет.